Дәстүрдің қайнаған ортасы ұлылардың отаны Отырар ауданына көптеген әзілсүйер қауым жиналып жатыр. Соның ішінде 10 құрама облыстық жайдарман ойындарында бақ сынасатын болады. Оларға берілетін басты жүлде Отырар ауданы әкімінің кубогы. Сонымен жеңімпаздар кім? Ол туралы толығырақ Әли Әділбек тарқататын болады. Армысыздар ма, құрметті Отырар ауданының тұрғындары және қонақтары! Кубок үшін сайысуға келген жайдарманшыларды отырарлықтар жақсы біледі. Себебі оң құраманың барлығы дерлік республикалық деңгейде өнер көрсетіп жүрген өрендер. Үміттерін үклеп келген құраманың 1 миллион деп аталады. Олар 4 жылдан бері Шымкент намысын қорғап жүрген топ. Бүгін ойын тартысқа толы болатынына сенімді. Бұл көктем созақтан келген көктем ғой. Қай жақтан дейді? Созақтан. Шаудыр кеватын бізді бетін жедіріп ұстаған. Бүгінгі ойын жалпы өте тартысты болады деп сенеміз. Бүгінгі ойынға дайын тамаша. Әртүрлі әзілдер алып келдік, саясат туралы, жастарға әрине әртүрлі әзілдер. Әрине жеңіске жетеміз деп келдік, ешкім жеңілем деп келмейді ғой. Ұмтыламыз, болмаса да Құдай қаласа алдағы уақытта ала береміз деп ойлаймыз. Жоқ, шынымен әзілсіз қыз бар ғой мен. Менің вкус білесің ғой. Фигура десең фигура, түр десең түр. Ойна деген нәрсе ойлап береді. Ойбай, сондай қыздар керек қой, шақырсай бар ма? Кеш арай. Басқа жоқ па? Нұрлыбай, жоқтан құдай сақтасын. Мен ана қалың сияқты мақтамаймын мен. Рекламасын жіберіп, биле десең билейді, ойна десең ойнайды демеймін мен. Өзің көрші біл. Ой, дана кеш. Жайдарманшыларды күтіп алып, олардың басы қасында жүрген азаматтар, яғни ұйымдастырушылар, Отырар аудандық жастар ресурсты орталығы. Олар дүбірлі доданың осындай киелі ордада өтіп жатқанына дән риза. Жастардың отаншылыққа, отан сүйушілікке, олардың шығармашылық қабілеттерін арттыру, олардың жеке тұлға болып қалыптасуын осы жастар арасында кең насихаттап, осы жалпы жастарды қолдау беретін осы жайдарман ойындары деп айтылам. Қазіргі таңда осы үстіміздегі жылда осы Отырар ауданына Отырар ауданының әкімдігі осы жайдарман ойындарына қолдау беріп, мәдениет бөлімі бар қолдау беріп, жалпы осындай ауқымды шараны ұйымдастырып жатқан жастар ресурстық орталығы бар. Солардың қолдаушыларының арқасында қазіргі таңда облыстық деңгейде жайдарман ойындары өтіп жатыр. Ойынға үздік дайындықпен келген замандастарым қоғамдағы түрлі жайттарды әзілдермен көрсетуге тырысты. Әрине Отырар ауданы әкімінің кубогы ойнатылып жатқан соң Ерлан Айтаханов және оның атқарып жатқан еңбегі туралы әзіл айтылмай қалуы мүмкін емес ті. Ерлан аңғара алтын сияқты, мынау көмір ғой! Бірі мынау қай жерді ұқсатып алды, қайсысын ұқсатып алды? Ұқсап тұр ғой әбі. Сен ұқсайын деме үйіңе барып іліп үлгі алып жүр. Ұқсап тұр, қойшы немене ол десе берсін мынау деп. Дым ұқсамайды. Ұқсап тұр ғой әбі. Ұқи бермеші, фантазия. Ойында тағы бір құраманың барын ұмытпаған жөн. Ойыншылар мұны жақсы біледі. Ол әрине әділқазылар алқасы. Бұл жолы бағасын беретін жандардың қатары осал емес. Арнайы ойын үшін ат терлетіп Отырардың тумасы, әділқазылар алқасының төрағасы, бірнеше орден иегері Көпен Әмірбек келіп отыр. Әйгілі сықақшы жайдарман туралы жеңіл ойламау керек дейді. Ең бірінші құлшыныс күшті. Құштарлық бар бұларда. Талпыныс бар. А бұның бәрін нені білдіреді? Өнерге деген жастардың ең бір жарқын істері осы жайдарман ішінде жатыр. Бұл бес атлар кішкентай пистолет сияқты ғой. Шақ-шақ еткізіп бір екі атады да көздеген нысанасын ондыққа дәл тигізіп әрі қысқа әрі нұсқа қайырады да халықтың екі езуін екі қолдан сыртына шығарып жібереді. Бұл не? Бұл шеберлік.
2 сағаттан астам өткен тартысқа толы ойынның үздігін кубок иегерін анықтайтын да уақыт жетті. Әділқазыларға оңай болмағаны рас. Себебі барлық құрама көрерменге күлкі сыйлай білді. Жеңімпаздарды марапаттамас бұрын аудан әкімі барлық топқа алғыс қағаз таратты. Содан соң үздік ойыншыны құттықтады. Ол Батыр қала құрамасының капитаны Тілеуберген Шадияр есімді жігіт. Ал жүлделі үшінші орынды миллион құрамасы иемденді. Екінші жаным әшейінге бұйырса, жастардың сүйікті құрамаларының бірі жетісайлық Сырдария құрамасы бірінші орыннан көрінді. Ал ойынды озып, кубок иегері атанған, 7 жылдан бері жайдарман сахнасына сән келтіріп жүрген Шымкент жастары құрамасы болды. Біз де көрермендер де жеңімпаздарды шын жүректен құттықтап, алдағы ашық лига ойындарына сәттілік тілеп тарастық. Бүгін сол халық күткен нәрсе ойдағыдай болды деп ойлаймын. Өйткені Ерлан Айтаханов мырзаның кубогы бүгін. Барлық Шымкенттің оңтүстіктің командалары арнайы келді осы жерге ат салысты шын керек. Бізде ұзақ ойын болғаннан кейін ең үлкен уайым болды. Халық деген көп нәрсе күтеді, соған дайындығымыз қалай болу керек деп. Дайындықты соңына дейін пысықтадық. Жігіттер, қыздар тыңбай еңбек еттік. Еңбектің нәтижесі мына кубок. Қатты қуаныштымыз.